Күндізгі сағат 11-лер шамасында Шымкентте Тәукехан даңғылының бойында кезекті жол апаты тіркелді. Мұнда ВАЗ-21099 және Mitsubishi Pajero көліктері соғысып қалған. ВАЗ көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол Тәукехан даңғылы бойымен қаланың орталығына қарай келе жатқан. Сол кезде алдында келе жатқан джип жаяу жүргіншілер жолағынан өтіп бара жатқан адамдарды өткізу үшін тоқтап қалыпты. Осы кезде ВАЗ көлігінің тежегіші істен шыққан көрінеді. Көлік тоқтамаған күйі Mitsubishi-сінің артынан барып соғады. Абырой болғанда джип көлігі орнынан қозғалмай, жаяу жүргіншілер зардап шеккен жоқ. Екі көліктің жүргізушісі де жарақат алмады. Дегенмен көліктерге аздаған материалдық шығын келген. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Тағы бір жол апаты түнгі сағат 11-лер шамасында Тұрар Рысқұлов даңғылы мен Бауыржан Момышұлы көшесінің қиылысында Самал базарына жақын жерде орын алды. Мұнда Opel Astra және Toyota Camry көліктері соғысып қалған. Соңғысы қаладағы жекеменшік күзет компанияларының біріне тиесілі. Екі көлік те бір бағытта Рысқұлов даңғылы бойымен Темірлан тасжолына қарай бет алған көрінеді. Мен қайда алда келіптім, ол қатты көрсеңет, мен артынан болып. Ол жерде адам өткізіп жатқан. Бір машина жақтан келіп та, адам өткізіп жатыр. Енді екі адам өткізіп, мен жай көрсеңдер, оны өткізіп. Бұл артынан келіп. Жолаушылар мен жүргізушілердің ешқайсысы бұл жол апатынан зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Арада бірер сағат уақыт өткен соң Тәшенов және Толстой көшелерінің қиылысында тағы екі көлік соғысып қалды. Мұнда ВАЗ және Toyota көліктері қақтығыс қалған. Соның салдарынан бірнеше адам жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Toyota көлігін басқарып отырған азаматшаның айтуынша, ол Толстой көшесінің бойымен Дулати көшесіне қарай келе жатады. Көшенің қиылысында бағдаршамның жасыл түсі жанып тұрған еді дейді. Дегенмен өтіп үлгермепті. Тәшенов көшесінің бойымен Тәукехан даңғылына қарай келе жатқан Жигули жылдамдығын тоқтатпаған күйі Toyota-ны соқты дейді бұл азаматша. Соның салдарынан ВАЗ және Toyota көліктерінде отырған жолаушылар ауруханаға жеткізілді. Ал көлік иелері қорқып қалған болмаса жарақат алған жоқ. Қазір екі көлік қатты шығынға ұшыраған жол апатының мән-жайы анықталу үстінде. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.